Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурдалдырмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеміз. Аймақта корона індетті анықтар зертханалар саны 11-ге жеткізілмек. ПЦР тест сынамалары бағасы төмендеп, талдама мерзімі қысқарыпты. Көзілмес сақшылар. Алматы облысы бойынша бейне бақылау камераларына жыл басынан 145 мыңға жуық жол жүру ережесін бұзған фактісі тіркеліпті. Айыппұл сомасы 2 миллиард теңге. Қылғылам шебері Анар Абжановаға ақыштан жақсы хабар жетті. 85 мемлекеттен 5 мыңдай суретші қатысқан халықаралық байқауда жетісулық суретші қыздың күзгі пейзажы таңдаулы танылыпты. Райымбектіктер қоныс тойын тойлап жатыр. Бүгін Нарынқолда 33 тұрғын үй қолданысқа берілді. Бірнеше мемлекеттік мекеме ғимарат ашылды. Ақжолтай жаңалықтар бастауы елбасының 2018 жылғы жарлығының жемісі шекара шебі нығайып, жанданып, жаңарып жатыр. Бүгін аудан халқының кезекті қуанышын облыс әкімі Амандық Баталов бөлісіп қайтты. Елігілігіне өтер, өзге де нысандар құрылысын көрді. Атқарушы билікке қатысты нақты тапсырмалар берді. Қуаныштары еселеніп жатыр. Бүгін Райымбек ауданында сондая халқа қызмет көрсету орталығы ашылды. 40 мыңнан аса халқы бар аудан үшін қажетті қатынысан. Жаңа ғимарат ескісінен 3 есе үлкен. Нарынқолда прокуратура қызметкерлері отыратын кеңседе жаңадан бой көтерді. Ал ұлттық қауіпсіздік комитеті ғимараты күрделі жөндеуден өтті. Бұл сюжеттерді ертеңгі жаңалықтар топтамасынан көре аласыздар. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Алматы облысындағы зертханалар күнделікті 4700 сынама жүргізуге қауқарлы. Алдағы уақытта бұл көрсеткішті 5500-ге жеткізу жоспарда. Жалпы бұл коронавирус індетті анықтайтын ПЦР анализдерінің құны қанша, нәтижесін қалай, қанша уақытта білуге болады. Тілшіміз дайындаған сюжеттен білейік. Алматы облысында бүгінге дейін COVID-19 инфекциясын анықтайтын 220 мыңға жуық ПЦР зерттеулері жасалған. Бұл диагностикалық қызметтер өңірдегі 8 зертханада жүргізіліпті. Енді облыстағы бұл лабораториялар санын 11-ге жеткізу жоспарда. 3 лабораторияны қазір біз көздеп отырмыз, сатылып алынып отыр. Егер де 3 лабораториямыз ашылса, 5,5 мыңнан астам зерттеу жасалынады. Жақында монополияға қарсы ведомства бір аптаның көлемінде елдегі барлық зертханаларға сараптама жасапты. Нәтижесінде ПЦР зерттеулерінің 45% мемлекет есебінен қамтылса, 55% ақылы түрде жүргізілген. Ал сынама құны қанша? Бір ПЦР анализ бағасы 8460 теңге, тағы қосымша 560 теңге төлейді, барлығы 9000 шамасында. Бұл соңғы бір ай мерзіміндегі анализ құны. Бастапқы кезеңде құны бұдан қымбат болғаны баршаға мәлім. Бұл рас. Инвиво мен Олимп орталықтары арнайы келісімге қол қойып, бағаны төмендеткен еді. Алайда әзірге ұлттық сараптама орталығындағы баға өзгеріссіз екенін ескертеміз. Құны 11500. Яғни медициналық орталықтарда баға да төмендеген, қызмет көрсету жылдамдығы да жақсарған. Результаты пациенты получают в тот же день. Сараптама қорытындысын қазір күнбе-күн алуға болады. Мысалы, азамат таңертеңгі уақытта сынаманы тапсырса, кешке оның қорытындысы дайын болады. Нәтижесін алу үшін орталыққа келу міндетті емес. Электронды түрде жолдауға да болады. Сондай-ақ, бізде науқастың зертханаға келуге мүмкіндігі болмаса, үйіне арнайы бригадан шақыртуға болады. Олар анализді алып, қорытындысын электронды почтасына жібереді. Олимп зертханасы алғашқыда отандық зерттеушілердің тест сынамаларын қолданыпты, кейіннен шетелдік өндірушілер өніміне ауысқан. Себебі бұл сынамада сезімталдық деңгейі жоғары екен. Оның үстіне ол дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ұсынған медициналық зерттеулер санатында. Меруерт Қыдырбайқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында жедел жәрдем көліктері 80%-ға жаңарды. Еңбекшіқазақ ауданына да 11 санитарлық көлік жеткізілді. Бұл халқы 300 мыңнан асатын аймақ тұрғындарының сырқаттанған жағдайда емханаға уақытылы жеткізілуіне ықпал етеді. Бүгінде көліктер науқастарға қызмет көрсетуін бастап та кеткен. Еңбекшіқазақ ауданында күн сайын 200-ден аса тұрғын жедел жәрдем қызметіне жүгінеді. Сондықтан жедел жәрдем бригадалары үшін әрбір минут маңызды. Жедел респираторлы вирустар мен пандемия тұсында бұл көліктердің көмегі ерекше болмақ. Мұнда барлығы заманауи. Науқасты емдеуге қажет құрал жабдықтар, яғни электрокардиография, дефибриллятор мен сондай-ақ КИ-5 және реанимация жабдықтармен толықтай жабдықталған.
Бұл ауданда жедел медициналық көмек көрсету алгоритмі де жетілдірілген. Яғни, қоңырау түскен мезетте мекен жайға жақын маңдағы бригада жіберіледі. Өйткені, жаңа жедел жәрдем көлігінде қажет дүниенің бәрі бар. Бірінші медициналық көмек көрсетуге ең қажетті құрылғылар орнатылған. Бұл ауруханаға жеткенше, шұғыл әрі шағын оталар өткізуге мүмкіндік береді. Работа скорой помощи для нас. Жедел қызметінде ең бастысы алғашқы көмекті уақытылы көрсету. Ауыр халдегілерді жедел емханаға жеткізу. Келіп түскен қоңыраулар облыс орталығындағы станцияға түседі. Жергілікті бригадаларға хабарланады. Кімнің қайда жүргені, қай мекен жайда екені тұрақты бақылауда. Бұрын бізде 300 мың адамға 13 жедел жәрдем бригадасы болған. Қазір олардың саны 24. Яғни бұл фельдшерлік бригада жұмысы жүктемесінің азайғанын білдіреді. Облыстық жедел жәрдем станциясына күніне 2000-ға жуық қоңырау түседі. Бұл қатан карантин кезіндегі көрсеткіштен 2 есе төмен. Мамандардың айтуынша, бүгінде жағдай қалыпты дегенмен де санитарлық нормаларды сақтауды ұмытпау керек. Мадина Несбек, Адель Ақжеркенова, Ербол Атантелов, Жетісу телеарнасы. Америкада әр минут сайын коронавирустан бір адам көз жұмады. Ал Қытайда онлайн сауда жүйесі қызу. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Нью-Йоркте вирус шықтыру деңгейінің артуына байланысты мемлекеттік мектептер жаппай жабыла бастады. Сондықтан оқушылар қашықтан оқу форматына ауыспақ. Мәселен, соңғы аптада ақыштың бір қатар аумағында қауіпті инфекцияны жұқтырғандар саны лезде көбейген. Өлім-жітім деректері де аз емес. Мәселен, сейсенбі күні ел бойынша 1700-ден асам адам діндеттің құрбаны болған. Биыл Қытайдың пошта қызметтері 80 миллиардтан аса тапсырысты діттеген жеріне жеткізбек. Елдің пошта басқармасы осындай болжам жасап отыр. Себебі пандемияға байланысты ел тұрғындары онлайн сауданы жиі қолданатын болған. Өйткені бұл елде осындай кәсіппен айналысатын фирма көп. Індетке байланысты олардың жұмысы қызу жүріп жатыр. Берлинде шектеу шараларына қарсы 10 мыңға жуық адам алаңға жиналды. Өйткені қауіпті індеттің таралуына байланысты енгізілген шектеу шараларына халық бой берер емес. Сол себепті жұрт орталық алаңда бас көтерді. Ал халықтың тәртібін бақылауға 2 мыңға жуық полиция жұмылдырылды. Оларға арнайы ескерту жасалғанмен қатысушылар ережені орындаудан бас тартқан. Тәртіп сақшылары су шашып, көзден жас ағызатын газды қолданбақ болған. Бірақ халық оған да көнер емес. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Өмір Сергұланұлы, Жетісу телеарнасы. Талғар қаласында онлайн қабылдау оң нәтиже беріп отыр. Шілде айынан бері өңірде 40-тан аса адам нақты көмек алған. Яғни тұрғындар ауданның кез келген түкпіріндегі өз-өзіне қызмет көрсету бұрышынан немесе үйінде отырбақ мәселелерін шеше алады. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының игілігі туралы келесі бейнематериалда. Қала әкімінің орынбасарына көкейдегі сұрағын онлайн қойып жауабын алмақ болған бұл азамат Әуезов шағын ауданының тұрғыны Түкет Дауылбаев ықшам ауданға жарықтандыру желісі қашан тартылатынын білмек болған. Біздің енді осы Әуезов ықшам ауданында кешке оқушылар мектептен кеш шыққанда соған байланысты жол бойында жарықтандыру жүйесін орнатып бересіздер ме? Құзырлы басшы жыл соңына қарай аталмыш мәселенің оңды шешім табатынын жеткізді. Қазіргі таңда бізде жобалық сметалық жұмыстар жүргізіліп, қазір мердігер компаниясының анықтауында конкурсқа берілген бағанағы жарықтандыру бойынша 1,5 километр Қонаев көшесінен бастап жолдың аяғына дейін, жылдың аяғына дейін андағы көше жасалатын болады. Бүгінде аудан бойынша жалпы 159 жерден өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштары ашылған. Тұрғындар тиімді уақытпен ұзын сонар кезексіз ашық түрде өз сауалдарын қойып, құзырлы басшыдан жауап алады. Сонымен қатар жеке басқа қатысты 56 түрлі мемлекеттік анықтамаға да егоп бұрыш арқылы қол жеткізеді. Талғар қаласы бойынша 21 мемлекеттік мекемеде өзін өзін қамту бұрыш орнатылған. Әртүрлі анықтамалар алынып отыр. Жыл басынан бері 3200-ден астам қызмет көрсетілді. Карантинге байланысты қазір нелеріміз онлайн қабылдау өткізіп отыр. Оқта тұрғындардың әртүрлі сұрақтары қойылады. Соны біз қанағаттандыруға толықтай түсіндірмелер жұмыстарын беріп отырмыз.
Аталмыш бастаманы Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Алматы облысы бойынша департаменті өткен жылдың соңында бастаған. Президент жолдауындағы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы барлық азаматтардың өтініштеріне жедел және тиімді әрекет етуге бағытталуы тиіс. Сәйкесінше Талғар ауданы бойынша 4 айға жуық уақыт ішінде онлайн қабылдау қызмет түрінің игілігін 240-тан астам адам көріп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Алматы облысында жыл басынан 145 мыңға жуық жол ережесін бұзу фактісі тіркелген. Бұл жүргізушілер өңір тас жолындағы бейне бақылау камераларына іліккен. Барлығына жол қозғалыс ережесін бұзған үшін айыппұл салынған. Жалпы айыппұл сомасы шамамен 2 миллиард теңге. Жол қозғалысы ережелері бұзылған жағдайда автоматты түрде тіркеу жүйесі арқылы қандай ереже сақталмағандығы суретке түсіріледі. Мәселен, жүргізушінің ұялы телефонмен сөйлескендігі, жол белгілеріндегі талаптарды сақтамағандығы бейне бақылауға қаз қалпында жазылады. Жол жүру ережелерін камераға түскен жағдайда ол бізге бір күн ішінде түседі. Және де біз оны өңдеп, тіркеп, көлік иелеріне 10 күннің ішінде қазпоштамен жібереміз. Оны алғаннан кейін көлік иесі бір аптаның ішінде 50% төлеу мүмкіндігі бар, және де бір айдың ішінде 100% төлеу мүмкіндігі бар. Егер төленбеген жағдайда біз оны мәжбүрлеп орындауға сот орындаушыларына жіберуге міндеттіміз. Жалпы өңірде автоматты тіркеу жүйесінің 24 бекеті орналасқан, яғни жол ережесін бақылайтын бейне камераның 16-сы Талдықорған көшелерінде, ал қалғаны облыс автожолдарында. Жыл басынан 143250 жол жүру ережесі тіркеліп, жалпы сомасы 1 970 498 000 теңгеге 112349 айыппұл төлеу қажеттілігі туралы ұйғарым ресімделген. 112 000 көлік жүргізушісіне айыппұл салынған, соның тек 48 000-ға жуығы өндіріліп, мемлекеттік бюджетке шамамен 800 миллион теңге кіріс түсіпті. Сонымен қатар облыста жыл басынан бері 1700-ден аса жол көлік оқиғасы орын алған, оның 260-ы қайғылы аяқталыпты. Жол сақшыларының айтуынша, көбі жол қозғалысы ережесінің сақталмауынан болған. Сондықтан облыстық полиция департаменті қызметкерлері республикалық маңызы бар тас жолдарда жол көлік оқиғасын азайту мақсатында жұмыс істеп жатыр. Ол үшін Криспи автомобиль радарлары мен фоторадарлық кешендері пайдаланатын болады. Рахат Рахымжанов, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Ақжол Тайхабар, жетісулық суретші Анар Абжанованың еңбегі Ақшта өткен 15-ші халықаралық Арк-Ренивал өнер байқауының финалына шықты. 83 мемлекеттен 5 мыңға жуық қылғалам шебер қатысқан байқаудың жеңімпаздары 2021 жылдың қаңтарында жарияланады. Анар Абжанова қазақ атын, Қазақстан атын әлемге әйгілеп жүрген қазақ қызы. Жетісудың тумасы, тума талант. Париждегі әйгілі Лувр өнер мұражайында 20 картинасы қойылған. Иран, Жапония, Ресей, Тайван, Шили, Италия, Испания қатарлы елдерде өткен халықаралық конкурстардың жүлдегері. Биыл тағы бағы жанып, Ақшта өтіп жатқан халықаралық байқаудан хабар алды. Алматыдағы Гоголь көшесі туралы күзгі пейзажы 4941 туынды арасынан үздік танылып финалға өтіпті. Байқауға 5 мыңдай картина жолданыпты. Әлемдегі менмін деген суретшілер еңбегі. Мен де бағымды сынаған едім. Күзгі пейзажында туған Алматымды перзенттік махаббатыммен суреттеген едім. Елге, жерге деген сүйіспеншілігім шынайы шыққан секілді. Еңбегім еленіпті. Жеңімпаздарды марапаттау жаңа жылдан соң. Үміттімін. Анар Абжанова Қазақстан Республикасы президенті мемлекеттік сыйлығының 3 мәрте иегері. Әзірге Қазақстан бойынша Еуропа арт биеналесінің жалғыз лауреаты. Сандро Боттичелли, Леонардо да Винчи атындағы халықаралық жүлделердің жеңімпазы. Бұған қоса 2018 жылы Алтын адам жүлдесінде жеңіп алған. Қазақстандық 100 жаңа есім тізіміне енген. Көркем суретті мұндай жетістіктерге жетуінің сырын ол ақ қағаз бен қылғаламға шексіз құмарлығының жемісі. Маңдай терінің жеңісі санайды. Ұстаздарына алғысы зор. Үш жасымнан қалам ұстадым. Анам тапқан таянғанына маған бояу алатын. Ең алғашқы ұстазым Алексей Уткинді де ерекше құрметпен еске аламын. Өнер әлеміне аяқ басқызды. 12 жасымнан мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған сурет студиясында оқыдым. Кейіннен Алматы көркем сурет колледжінде Темірбек Жүрген академиясына білім алдым. Барлық тәлімгерлеріме мың алғыс. Ал анама алғысым ерекше. Анардың анасы ерекше алғысқа лайық жан.
сап-сау туған баласы өсе келе ауырып, құлағы естімей қалғанда ауыртпалықтан қашып әке кетеді. Үнсіздік әлемінен жаутаңдай жәудіріп қараған қызына жалғыз өз тірек болады. Жан-жақты даму үшін бәрін жасайды. Соңында үміті ақталды. Мектеп жасында ғанары Жұлдызай республикалық байқауының студент шағында Шабыт фестивалінің жеңімпаз атанды. Бәрі айтады, сол өзі осындай бір қызым болсаң да прям бақыттысың ғой деп маған сөйтіп айтып жатыр да енді. Енді мен өте қуанамын. Осындай елдерде халықта айтып жатыр, осындай қызды, талантты қызды осындай бүкіл әлемге не қылып отқаныңа бақытты шығарсың деп мені сұрайды да мен. Конечно, бақыттымын. Өте қуанамын. Анардың атам екені хан тәңірдің етегі әзірге баралмапты. Шығармалары қатарында шарын шатқалы ғана бар. Аспан тауды, ала көлді, көл сайды көргісі келеді. Болашақ жоспарына енгізіп қойған. Қазір ол Жүргенов академиясында дәріс береді. Сүйікті жар, аяулы ана. Балалары өскен соң туған жерге сант Пленер жасағысы бар. Ал арманы біреу, ол өз галереясын ашу. Ондағысы адам баласын өмір ғана емес, өнерде тәрбиелейді дейді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Қараша айының 21 күні ауыр атлетикадан ерлер мен әйелдер арасында Қазақстан чемпионаты басталады. Оған 300-ден аса зілтемірші қатысады деп жоспарланған республикалық біріншілік онлайн жүйесі бойынша өтеді. Яғни барлық спортшы өзі тұрып жатқан аймақта жаттығу алаңынан сайысқа түсетін болады. Командалық есепте бас жүлдеден негізгі үміткерлердің бірі Алматы облысының құрамасы Жетісу өңірі бұл додаға 40-қа жуық атлетін үкілеп қосқалып отыр. Бұл тізімде Рио олимпиадасының қола жүлдегері Карина Горичева бастаған халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері бар. Сонымен қатар жастар арасында әлем чемпионы атанған өрендер де мықтылығын анықтайтын болады. Мамандар зілтемірлердің үздік нәтиже көрсететіне күмән келтірді. 2023-ға дейін Қазақстан Республикасының чемпионаты өтті онлайн форматта. Ол жерде біздің спортшыларымыз қатысып 16, 11 күміс, 9 қола медаль алып, командалық есепте олар бірінші орында иеленді біздің спортшыларымыз. Лима қаласында әлем кубогы өтті. Ол жерде біздің спортшыларымыз Әуелхан Абылай 55 келі салмақта өнер көрсетіп 6 медаль алды. Гүлнар Абырай жаңағы 64 келі салмақ дәрежесінде ол қола медаль алды, 3-ші орында иеленді. Жалпы енді спортшылардың дайындығы бәрі жақсы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар осы. Келер күні амандықта қалайық.